Ақтауда тең жағалауында бой көтерген құдықшылар архитектуралық мүсінінің ашылу салтанаты өтті. Ескерткішті орнату Freedom компаниясының бастамасымен жүзеге асты. Маңғыстау өзен көлсіз шөлейтті өңір. Сондықтан мұнда құдықшылардың еңбегі зор. Ертеден облыстағы ауыз судың бірден бір көзі құдықтар болған. Сол себепті құдық қазу атадан балаға беріліп, ұрпақтар сабақтастығы үзілмей жалғасып келген. Бабаларымыз тіршілік нәрін алудың қандай қиын және ауыр еңбек екенін білген. Бұл ескерткіш құдықшыларға және жалпы су мәселелерімен айналысатын мамандық иелеріне атқарған қызметтеріне тағзым дей отырып қойылған ескерткіш. Әрине, әр мамандық иесі өзінің міндетін абыройлы атқарып келіп, елдің дамуына үлес қосып келе жатыр. Дегенмен, міне бүгінгі таңда біздің осы ескерткіштің ашылуы символикалық мәні бар. Құдықшылардың тіршілік көзі сумен қамтамасыз ету, тұрғындардың ауыз суы шаруашылыққа, мал шаруашылығына, өсімдік шаруашылығына қажет нәр алуға үлкен септігін тигізген солардың алдында тағзым. Ерекше туындының авторы 32 жастағы бейнеулік мүсінші Болатбек Салаев. Ол биіктігі 4,5 метрлік құдықшылар мүсінін дайындау үшін 2 айдай уақытын жұмсаған. Бүгінде еліміздегі көптеген ескерткіштер мен мүсіндер орнатуға үлес қосып жүр. Тұщы су мәселесі ғасырлар бойы қалыптасқан аймақтың климаттық және табиғи ерекшеліктерінің бірі. Жаңа ескерткішке салаев дәрігерлері де өз бағасын берді. Ескерткіш өте көңілден шықты, себебі бұнда ата әке, бала, ұрпақтар сабақтастығы, ол сол кезде ол жалғасатын болса, қазірде ол жалғасын тауып, мынандай 800 мың халқы бар облысымызды, осы Ақтауының өзінің айналасында 400-500 мыңдай халық бар, осының барлығын сумен қамтылған сушылардың барлығына осы үлкен бір мақтаныш қой деп есептеймін. Осы ашылған ескерткіш менің ойымша бүкіл баяғы ата бабалардың құдықшылардың құрметіне ашылса, ол қазіргі сушыларға да, қазіргі сумен қамтамасыз ететін азаматтарға да үлкен бір көңіл көтеретін құрмет деп есептеймін. Ауыз су тапшылығы өңірдің әлеуметтік өмірі мен экономикалық дамуына айтарлықтай әсер етеді. Бұл облыстың салт-дәстүрі мен мәдениетінен де көрініс табады. Мәселен, құдықшының бейнесі Әбіш Кекілбаевтың «Шыңырау» повесінің сюжеттік желісіндегі бас кейіпкердің негізі. Нам очень отрезонировала идея скульптуры. Нам показалось, что біз құдықшылар архитектуралық мүсінін аймақтағы ең көне және ардақты мамандықтардың бірі құдық қазушыларға құрмет ретінде орнаттық. Бұл мүсіннің тағы бір маңызды тұсы бұл үш фигурада көрсетілген уақыт аралығындағы ұрпақтар сабақтастығы. Аталған ескерткіштің мәні жаңа өмір және Маңғыстаудағы ауыз су тапшылығымен жалғасып жатқан күрестің символы іспеттес. Біз Ақтау қаласының маңында жаңа сорғы станциясы мен сумен жабдықтау желілерін іске қосу арқылы ауыз су тапшылығы сияқты мәселені шешу жолында өз үлесімізді қостық деп ойлаймын. Айта кетейік, Freedom компаниясының қолдауымен Ақшұқыр ауылында жаңа сорғы станциясы мен сумен жабдықтау желілері ресми түрде іске қосылды. Құны 2,12 миллиард теңге болатын жоба Ақтау, Ақшұқыр және Сайын Шапағатов үшін тіршілік нәрімен қамтамасыз етуді жақсартуға мол мүмкіндік.